Salмасындар мо окуучулар, 8 сынып 90-дык жыйынтык бакылау. Биринчи сурак. Төмөндө жазык айна жана анын алдында коюлган дене берилген. А дененин калыпташкан кескинин таңдаңыз. Так, бул жерде дұрыс жауап мынанын туурусунда турган болуп эсептелет. А экинчи дұрыс жауап Б болот. Ары карай кеттик. Жазық айнада қандай кескін қалыптасады? Жазық айнада жалған кескін қалыптасады. Сосын тура кескін. Яғни дұрыс жауап Б мен Е болады. Оқушы дөңес линза арқылы эксперимент жасады. Ол денені линзадан әртүрлі қашықтыққа орналастыру төмендегідей нәтиже алды дейді. Денеге дейінгі арақашықтық сантиметрде. Так, біз енді денеге дейінгі арақашықтық сантиметрде D кішкентай D тең 100 сантиметр. 100 сантиметр. Сантиметр. Кескінге дейінгі арақашықтық, кескінді кішкентай F деген әріппен белгілейміз. Кескінге дейінгі арақашықтық 25 сантиметр. 25 сантиметр. Халықаралық бірліктер жүйесінде 100 сантиметріміз 1 метр болады. 25 сантиметріміз 0,125 метр болады. Сәйкесінше. Енді формуласы. Бізге фокусты тап деп отыр. Мына жерге формуласын жазу сыймайды. Сондықтан мен формуланы мына жерге жазамын балдар. 1 бөлінген F тең 1 бөлінген кішкентай D қосу 1 бөлінген кішкентай F. Дәл осы формуладан үлкен F-ті табатын болсақ, D көбейту F бөлінген D қосу F-ке. Міне. Формуласы шығардық. Біздің жұмыс формуламыз мынау есептеледі. Біріншісінен келтіріп шығарып алдық, өрнектеп алдық. F-ті табу формуласымен мынаны өрнектеп алдық. Енді шығарамыз. F тең метрлерін жазбай тұрайық, соңынан метр деп қоя саламыз. D-міздің мәні 1-ге тең. Көбейтеміз 0,125-ке. Бөлеміз 1 қосу 0,125-ке. Тең. Так, калькулятормен есептей салайық. 0,125-ті бөлеміз 1-ге 0,125-ке тең. 0,2 метр шығар екен. 0,2 метр. 0,2 метр. Немесе ол 20 сантиметр. 20 сантиметр болар екен. Міне, балдар, екінші есептің бір есебін шығарып біттік. Енді кейінгі есепке өтеміз. Табылған фокус аралығын пайдаланып, линзаның оптикалық күшін есептеңіз. Бізде
Және де оптикалық күші есептеу үшін бізге F берілген еді. Ол 20 сантиметрге тең болды. 20 сантиметрге тең болды. СМ. Халықаралық бірліктер жүйесінде ол сантиметріміз 0,2 метр болады. Формуласы үлкен D тең болады 1 бөлінген F-ге. Шешуі D тең 1 бөлінген 0,2 метр. Бес диоптрия дапатары. Бес дапатары. Міне формасы шықты. Үшінші есепке өтеміз, оқушылар. Дөңгелек линзаның кескін алу сызбасы берілген сызбаға қарап мына сұрақтарға жауап беріңіз дейді. Сызбаға қарап сұрақтарға жауап береміз. А. Суретте екеуге қойылса онда кескін қалыптасады дейді. Дене сол өлшемі, өлшемі тең және тура кескін қалыптасады. Өлшемі тең екеуге қойған кезде мына жерге жазу керек. Өлшемі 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 тең төңкерілген шын кескін қалыптасады. Төңкерілген толық жазбаймын. Төңкерілген төңкерілген шын төңкерілген өлшемі тең төңкерілген шын кескін қалыптасады. Енді Б суретіне өтеміз. Б суретте дене F сыртына қойылса, онда қандай кескін қалыптасады дейді. Өлшемі кішірейтілген. Өлшемі кішірейтілген. Өлшемі кішірейтілген. Және төңкерілген шын кескін қалыптасады. Мына сөзді қайтадан осы жерге жазып қойсақ та болады. Төңкерілген төңкерілген шын кескін қалыптасады. Тек қана екеуінің арасында айырмашылық, біреуінде өлшемі тең, ал екіншісінде өлшемі кішірейтілген. Оптикалық линзаның қанша түрі бар? Жазып беріңіз дейді. Жинағыш линзалар бар. Екі түрі бар. Жинағыш. Жинағыш. Ол дөңес деп айтылады жинағыш линзаларды. Балдар, енді мына компьютерде жазу шамалы қиындау. Дөңес линзалар деп айтады. Екіншісі, біріншісі. Жинағыш линза дөңес болды. Екіншісі шашыратқыш. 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 Оны ойыс деп те айтамыз.
OS linzalar. Екінші атауы. Міне балдар. Оптикалық линзаның қанша түрі бар жазып беріңіз. Жинағыш линзалар дөңес, шашыратқыш линзалар ойыс. Кейінгі сұрақ көтеміз. Төртінші. Суретті адам көзіне жарық сызықтар көрсетілген көз ақауының атауын жазыңыз. Алыстан көргіштік. Алыстан көргіштік. Суретте көз ақауын жою үшін қандай линза қолдануға болады? Жинағыш линза. Немесе дөңес деп айтсақ та болады. Екінші атау. Мінекей. Төртінші сұраққа да жауап бердік. Бесіншісіне өтеміз. Оқушы жарықтың сыну зерттеу үшін төмендегідей сызба салған. Сызбадан түсу бұрышы, шағылу бұрышы және сыну бұрышын көрсетіңіз. Түсу бұрышы Б. Шағылу бұрышы С. Сыну бұрышы Е. Сыну бұрышы. Бұрышы деген сөзді қосып жазып қоясындар. Так, кейінгі сұрақ қойтеміз. Егер түсу бұрышы 45 градус, сыну бұрышы 30 градус болса, сындыру көрсеткішін есептеңіз. N де есептеу керек. Формула. Синус альфа. Бөлінген синус. Кітап бойынша гамма болады. Бетта дегеніміз ол шағылу бұрышы болатын еді ғой. Сондықтан синус 45 градусты. Бөлеміз синус 30 градусқа. Синус 45 градуста. Түбір асты 2 бөлінген 2-ке тең. А синус 30 градуста 2-ден 1-ге тең.
2 - 2 çıxaraq, tübir astı 2-dən. Çıxadı 1,141. Cavab çıxdı. N teng sınıf göstəricisi 1,141-ə teng ekan. 1,14 desəngdər də bolar. Sağ bolıñdar okuşular, tüşünbegen jerlerin bolsa mağan arnama jazılıñdar, jazılmağan bolsañdar suraqtarın bolsa koyıñdar, like basıñdar. Sağ bolıñdar.